әкімінің сенбігінгі көшпелі кездесуі Абай ауданынан басталды. Халықпен ашық кездесуге шыққан мегаполис башысын жұртшылық ортаға салып, бірден мәселесін айта кетті. Қызылжар шағын аудандағы тұрғындардың бірі жаңа медициналық мекеме қажеттесе, енді бірі қосымша мектеп салу керек дейді. Сондай халық қоғамдық көліктің мәселесін де көтерді. Бізде қоғамдық көлік ол жүрмейді, жақсы жүріп атыр. Бірақ арасы кейде ұзап кетеді, сосын ескірген, автопарк ескірген, күнінде кемінде екеуі, төртеуі бұзылып қатты, сөйтіп бізге мына тұрғындарға қиыншылық тудырып атыр. Жаңғыз маршрут жүреді, мына Бекжан базардан мына бізге мына Канешеге шейін 14-те бірден километр, почти 15 шақырым. 15 шақырым жерге жаңғыз автобус жүреді. Ауданда мұндай мәселенің бар екенін әкім де жасырмады. Базынасын айтқан халыққа Ғабит Сыздықбековтің жауабы дайын болды. Автобустар ескірген, ол рас. Қазір енді жаңа автобус алайын деп отыр, мекеме бар, осы маршруттарға жүретін. Олар қазір ана өзінің құжаттарын дайындап рәсімдеп жатыр. Жаңа үлкен автобустар келеді, сол кезде ауыстырады. Сіз айтып отырған заңғай деген өзі толып кеткен рас. Көшпелі кездесу ұйымдастырған әкімге мәселесін айтуға келгендердің қарасы қалың болды. Мегаполис басшысы Нұршуақ, Жиделі шағын аудандарында да болып, тұрғындардың мәселесін тыңдады. Ғабит Сыздықбековке базынасын айтқан халық талап тілегіміз жерде қалмайды деген үмітте.